Армысыздар, қадірмен дағайын, Алау телеарнасында көкейтесті сұхбат хабары, және сіздермен бірге мен тележүргізуші Мақтагүл Тажымұханова. Бүгін 1 наурыз елімізде алғыс айту күні. Осыдан 3 жыл бұрын, яғни 2016 жылы, мемлекет басшысының жарлығымен 1 наурызды алғыс айту күні деп белгіленді. Бұл, демек, түрлі жылдарда, тарихи кезеңдерде елімізге қоныс аударған түрлі ұлт өкілдерінің өздерінің ризашылығын білдіріп, қазақ халқына, жергілікті ұлтқа алғыс айту күні деп жарияланған болатын. Біздің студияға шақырған қонақтарымыз Қостанайдағы қоғамдық келісім мекемесінің сарапшысы Айжан Бекманова және Ассамблея жанындағы аналар кеңесі төрайымының орынбасары Ақжан Алтыбаева. Қымбатты қонақтар, студиямызға қош келіпсіздер. Бүгінгі мереке құтты болсын. Расында да бүгін енді елімізде мереке деп танылады бұл алғыс айту күні. Енді Айжан ханым, сөзді сізден бастасақ, алғыс айту күні жөнінде айтсаңыз, жалпы сіздер үшін осы қоғамдық келісім мекемесі үшін алғыс айту күнінің ерекшелігі неде? Рахмет, тағы да сәлеметсіз бе. Жалпы Қазақстан халқы бүгін тарихында 4-ші рет осы алғыс айту күнін тойлап отыр. Негізінде 2016 жылы осы 14-ші қаңтарда номер 173-ші жарлыққа осы Қазақстан халқы президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев жаңағы қол қойған болатын, және сол жарлықта осы алғыс айту күнін бекіту мәселесі қарастырылған. Жалпы осы алғыс айту күнін пайда болу тарихына тоқтала өтсем, 2015 жылдың сәуір айындағы осы Қазақстан халқы ассамблеясының 22-ші сессиясында ол сессияның жаңағы тақырыбы «Мәңгілік ел, бір ел, бір тағдыр» сөз сөйлей отырып, Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев осы Қазақстанға жаңағы тағдыр тауқыметімен осы көшіп келген, қоныс аударған халықтардың жаңағы еске алған болатын. Және еске ала отырып, президент осы Сталиндік режим кезінде Қазақстанға осы көптеген халықтар жер аударылғанын, жаңағы 800 мыңға жуық неміс, 102 мың поляк, 150 мың жаңағы солтүстік Кавказ халқының өкілдері, 18,5 мың қиыр шығыстағы корей отбасыларының көшіп келгендігін атап өткен болатын. Жалпы осы Ұлы Отан соғысынан кейін де қаншама қиындық, жаңағы өзінің әл ауқатының төмендігіне, қиын қыстау кезеңіне қарамастан қазақ халқы осы қоныс аударылған 5 миллионға шақты түрлі ұлт өкілдерін жаңағы құшақ жая қарсы алған болатын. Бұл да бір осы қазақ халқының қонақжай халық екенін, жаңағы дана халық екендігінің көрінісі деп білеміз. Жалпы жаңағы алғыс айту күні осы себептен тарихқа жаңағы тағзым ету деп те түсінуге болады. Жалпы алғыс айту күні ол қазақстандық патриотизмнің, қазақстандық бірегейліктің негізгі арқауы. Осы алғыс айту күні ол Қазақстанда тұратын халықтарды жаңағы халықтарды мәңгілікке біріктіруге бағытталған. Және алғыс айту күні осы көшіп келген жаңағы түрлі этнос өкілдері осы қазақ халқына өздерінің жаңағы кеңпейілділігімен осы қарсы алып, оларды жаңағы дініне, ұлтына, салтына қарамастан осы құшақ жая қарсы алғандығына алғысын білдіру болып табылады. Және осы білдіру арқылы қазақ халқының жаңағы одан әрі бір-біріне деген жаңағы сүйіспеншілігін арттырып, ынтымақтастығын, жаңағы бірлігін арттыру болып табылады. Түсінікті. Енді Ақжан Бақытжанқызы, ассамблеяның туған күні, жалпы алғыс айту күні неліктен 1 наурызға белгіленді десе, ол ассамблеяның құрылған күні екен? Иә.
Шында да, бүгін Қазақстан халқы ассамблеясының құрылған күні, 1 наурыз күні 1995 жылы президенттің жарлығымен осы Қазақстан халқы ассамблеясы кеңесші орган ретінде тіркелді. Одан кейін 2007 жылдан бастап осы конституциялық мәртебе берілген негізгі кеңесші орган. Сонымен қатар бүкіл қазақстандықтардың бірлігінің бірегей моделін қалыптастырудағы осы ассамблеяның рөлі өте ерекше деп айтамыз. Қазіргі уақытта осы ассамблеяның мүшелері, әр ұлттың, этностың өкілдері біздің Қазақстан Республикасының парламентінде де өз жұмысын атқарып келеді. Жалпы осы ассамблея бұл әлемдегі ешқандай осындай орган жоқ деп айтамыз. Сонымен қатар осы Қазақстан халқының бейбіт өмір сүруіне, әр этностың Қазақстан жерінде өз отанымыз Қазақстан деп айтуға толық негізі бар деп айтуға болады. Енді қандай шаралар ұйымдастырып жатыр ассамблея? Қазіргі уақытта ассамблея 2015 жылдан бастап бізде ассамблеяда қайырымдылық караваны деген үлкен осындай акция жүріп жатыр. Бұл акцияның негізгі ролі, яғни қазақстандықтардың әл ауқатын арттыру. Осы акцияның ішінде 8 мыңға жуық мәдениет шаралар өтті. Оның ішінде 400 мың адам қатысты деп айтуға болады, және 2,5 миллион теңге қайырымдылық қаражат түсті деп айтуға болады. Және осы биылдан бастап осы Қазақстан халқы ассамблеясының ұлы дала дәстүрлеріне негізделген осындай қайырымдылық шараларының 2019 жылға арналған күнтізбесі шықты. Таныстырып өтетін болсақ, мысалы қаңтар айында сарқыт акциясы өткізіледі. Жалпы сарқыт тойдан, мейрамнан қалған тағамдарды үлкен кісілердің жолын, абыройын берсін деп ырым қылып, әжелер үйдегі балалары мен келіндерге мол дастарханнан ауыз тигізу үшін бөліп алады. Жалпы сарқыттың тәрбиелік мәні өте зор деп айтамыз, өйткені бұл адал асты ысырап етпеу, сонымен қатар жақынмен бөлісуді үйрететін жақсы ырым. Осы Қостанайда осы акция аясында бізде 2019 жылдан осы қаңтар айында қайырымдылық істер акция өткізілді. Оған Ілияс Омаров атындағы театр, сонымен қатар развлекательный центр дейді ғой, ойын сауық орталығы Тута Круто, және осы Қостанай әкімдігі жанындағы орталық стадион басшылары келісімін беріп, 129 бала осы Қостанай қаласы бойынша көп балалы және жағдайы төмен отбасылардың балалары осы мәдени шараларға тегін қатысып отырды. Ал ақпан айын алатын болсақ, бұл сыбаға акциясы. Сыбаға акциясы негізі құрметті қонаққа әулеттің үлкендеріне жақын жуық сақталатын кәделі тағам. Қазақтың салты бойынша құдайы қонақтың да сыбағасы сақталған. Бұл дәстүрдің негізгі мақсаты үлкен кісілерге құрмет көрсету және бауырымдылыққа үйрету. Осы акция аясында бізде Қостанай облысы бойынша сарқыт акциясында біз кішкентай Каменова Ануза Асимбековна кішкентай қыздың тұсауын кесіп, сол жерде қазақ халқының салт-дәстүрлерін көрсетіп, оларды тәрбиелеу мақсатында осындай іс-шаралар өтті. Оған Ақдариға көзайымы тобы, Миллениум топтары қатысып, осы мектеп оқушыларына осындай салт-дәстүрлер көрсетілді. Және наурыз айында бізде шашу акциясы өтіледі. Шашу бұл қуаныштың айғағы ретінде жасалатын өте әдемі де салтанатты дәстүр. Келін түскенде, үйлену тойында, құда келгенде шашу шашылады. Бұл акция негізгі мақсаты, яғни жақсы осы алдымызға келе жатқан мерекелер, 8 наурыз және
біздің 22-ші наурыз ұлыстың күні осы мерекелерді қарсы алу мақсатында сонымен қатар өзіміз ғана мысалы тойламай басқа ұлттарға өз тарихымызды өз салт дәстүрімізді насихаттау мақсатында өткізеді. Ал басқа айларды алатын болсақ, бізде сәуір айында асар акциясы өткізіледі, мамыр айында қамқор, маусым айында тоқым қағар, шілде айында ерулік беру, тамыз айында жылу, қыркүйек айында көрімді, қазан айында бата, қараша айында бес жақсы, желтоқсан айында кәде деген акциялармен жалғасады. Жалпы бұл күнтізбенің жалпы жасаудың, оның ішінде осы мәдени іс-шаралардың ішіне кіруі үлкен бір тәрбиелік мән жатыр. Жаңағы президентіміздің ұлы дала дәстүрлеріне негізделген жаңағы мақаласына осындай осының жалғасы деп айтуға болады. Иә. Демек, әр ай белгілі бір қазақтың салт-дәстүрімен белгіленген, әр айда осы қазақтың салт-дәстүрі паш етіледі, иә? Бұл әсіресе, әрине, өзіміздің ұлтымызға да, өзге ұлтқа да бұл көрініс жақсы. Себебі біле жүру керек, жергілікті ұлттың салт-дәстүрімен, әдет-ғұрпымен өзге де халықтар таныс болсын деген мақсатта бұл, иә? Күнтізбе құрылып отыр қайырымдылық керуен аясында. Енді расында да бұл үлкен игі бастама, ассамблеяның қолға алып отырған. Жалпы мемлекет басшысы айтты ғой, ассамблея тек қана іс-шаралар өткізумен емес, әлеуметтік мәселелерді көтерумен, әлеуметтік жағдайларды шешумен де айналысу керек деп, иә? Жалпы әр адам өмірге келген адам өзіне ғана жақсылықты өзіне ғана өз ортасына ғана емес, жалпы қасындағы адамға мейірімділікпен қараған өзі үлкен бір сауап деп айтады ғой. Сондықтан біздің қазақ халқының осындай ассамблея бір шаңырақтың астына жиналған қауымды тек қана біздің Қазақстан халқының тұрғындары ғана емес, біздің өз бауырларымыз сіздер Қазақстан барлығымызға ортақ үй деген мақсатта осындай игі шаралар жүзеге асырылып жатыр. Түсінікті. Айжан ханым, бұрынғы достық үйі қазір қоғамдық келісім мекемесі деп аталады, иә? Неліктен бұндай атау берілді? Жалпы мақсат міндеттерді өзгерді ме атау өзгергенімен? Жақсы. Негізінде облыстық осы достық үйіміз жаңағы 2006 жылғы 7 қыркүйекте осы елбасының қатысуымен салтанатты түрде ашылған болатын. Осы мекемеміз жаңағы тарихи ескерткіш болып табылатын, осы жаңағы тарихи құндылық, мәдени жаңағы құндылық болып саналатын ғимаратта өз орнын тапты. Жаңағы достық үйінің жұмысы, жаңағы жұмысының тиімділігі, ол дегеніміз тиімділігінің сыры оның этномәдени бірлестіктермен тікелей жұмыс жасауында болып табылады. Сонымен бірге этномәдени бірлестіктердің жаңағы мүдделерінің бір жерге тоғысуында. Достық үйі ол этнос аралық татулықты, достықты арттыруға арналған ғимарат және саяси алан болып табылады. Осы бастапқы кезеңде достық үйінде 16 жаңағы облысымыз бойынша 16 этномәдени бірлестік тіркелген болатын. Жаңағы соңғы тіркелген этномәдени бірлестіктердің қатарында осы қырғыз этномәдени бірлестігі Асаба және түрік Ахысқа атты этномәдени бірлестігі болып табылады. Және одан кейін жаңағы балтық халықтары мен Беларусь халықтарының бірігуінің нәтижесінде жаңағы Асар атты этномәдени бірлестігіміз қосылды. Сондықтан қазіргі таңда 17 этномәдени бірлестік өз жұмысын атқарып жатыр. Жалпы этномәдени бірлестіктердің жаңағы төрайымдары ол облысымызға, тек қана облысымыз емес, жаңағы республикамызға танымал, беделді осы жаңағы аймақтың өміріне белсенді атсалысатын жаңағы кісілер болып табылады. Және ол кісілер бірнеше рет осы
Қазақстан халқы ассамблеясы бекіткен жаңағы елбасының жаңағы бекітуімен қойылған алтын жаңағы төс белгі бірлік атты медальмен жаңағы марапатталған болатын. Жалпы этномәдени бірлестіктеріміз жаңағы осы облыстық достық үйінің өткізіп жатқан іс-шараларына жаңағы түрлі бір жаңағы мемлекеттік маңызды мысалы сондай жаңағы қайырымдылық акцияларына белсенді атсалысады және осы этномәдени бірлестіктердің қазіргі таңда этномәдени бірлестік жанында жастар қанаты пайда болды. Сосын олар осы әр жексенбі сайын жаңағы жексенбілік мектеп жұмыс жасайды осы қоғамдық келісім мекемесінде. Жалпы саны олардың 9. Ол жаңағы жексенбілік мектептерде осы армян, түрік, поляк, жаңағы қырғыз, неміс тілдері тегін түрде өткізіледі жаңағы халықты осы басқа ұлттың яғни этностардың мәдениетіне, олардың тіліне, діліне жаңағы ғасырлар бойы сақтап келген жаңағы құндылықтарына, рухани құндылықтарына осы халықты таныстыру мақсатында жүргізіліп жатыр бұл шаралар. Негізінде жаңағы осы этномәдени бірлестіктерін жаңағы атап өтетін жайт, олардың қазіргі таңда жаңағы творческий, шығармашылық жаңағы коллективтер жұмыс жасап жатыр. Олар мысалы облысымызға белгілі Гарция Хысха түрік этномәдени бірлестігінің жаңағы жетекшілігімен құрылған топ. Олар түрлі республикалық жаңағы әлемдік деңгейдегі көптеген фестивальдерге қатысып, жаңағы конкурс сайыстарға қатысып, жүлделі орын алып, осы Қостанай аймағын, облысын жаңағы танытып, жаңағы осы біздің облысымыздың атынан өнер көрсетіп жүр. Тағы да айта кететін жайт, жаңағы осы күні де бүгін алғыс айту күнін тойлау кезінде осы этномәдени бірлестіктеріміз, 17 этномәдени бірлестіктеріміз іс-шара өткізген болатын мерекелік. Жалпы осындай шаруалар, істер жаңағы жүргізіліп жатыр. Ал жаңағы бастапқы сұраққа оралсам, қоғамдық келісім болып 2015 жылдан бастап жаңағы дом дружбы, яғни достық үйі өз атауын өзгертті. Бірақ та өз жаңағы атауын өзгерткенімен оның жаңағы функционалдық бір атқаратын міндеттері, мақсаттары еш өзгеріс тапқан жоқ. Тек қана жаңағы қоғамдық келісім коммуналды мемлекеттік мекемесі деген атауы өзгерді. Содан кейін жаңағы қоғамдық келісім жанында біздің түрлі жаңағы аналар кеңесі, қоғамдық келісім кеңесі, медиация, содан кейін ғылыми сараптамалық топтары өз жұмыстарын жүргізіп жатыр. Олардың жаңағы қалай айтсам болады, олардың жүргізіп жатқан жаңағы іс-шаралары, олар идеологиялық түрде жаңағы мысалы елбасының жолдауын, осы жақында көрген мақаласын талқылау жаңағы сондай мақсатта жүргізеді. Жан ханым, қателеспесем, бүгін осы 1 наурызға қарай қаламызда үлкен облыстық деңгейдегі іс-шара өтіпті, иә? Жалпы қандай шаралар атқарылып жатыр енді бүгінге орай?
Бүгінгі күні бізде облыстық филармонияда жаңа тамаша бір мәдени шара өтті. Осы сол шарадан келіп отырмыз. Негізі үлкен бір қайырымдылық, алғыс айту күніне арналған үлкен бір концерт болып өтті. Сол концертке осы бүкіл этностар қатысты, сонымен қатар осы концерттің ішінде деректі фильмдер көрсетілді. Кәдімгі сол Сталин режим уақытындағы адамдар, олар қалай қоныс аударды, олардың басынан өткен қиыншылықтары қандай болды. Соның бәрін деректі фильм қылып ұсынған, мен көп рахмет айтамын осы ұйымдастырушыларға. Үлкен әсер алдық, соның біз студенттермен бірге бардық, студенттер кейбір адамдардың көздеріне жас алып, сол кездер естеріне түскен шығар. Жалпы 2015 жылы ел президенті 22-ші сессияда осындай сөз айтқан, осы сталиндық режиміне сәйкес көп осы ұлттар, этностар осы қазақ жеріне поездар алып келіп, вагондардан адамдарды түсіріп-түсіріп кетті. Сонда адамдар далада қалған уақытта қазақ халқы қол жая қарсы алып, өздерінің кішкентай үйлеріне, саман үйлеріне бөлмелерін бөліп, кішкентай қаранан дейді ғой, сол қарананды бөлісіп жеген осы қазақ халқының сондай бауырмал ел екендігі. Қазіргі уақытта осы кісілер сол интервью бергенде, сол деректі фильм ішінде көздеріне жас алып, солай айтып жатыр, қазақ халқына үлкен алғыс, мың алғыс деп, шексіз алғыс деп айтып жатыр. Негізінде біз қазіргі уақытта мысалы, өзіміз ойлап отырсақ, қазіргі қиын жағдайда біз осындай көмек бере алатындай дәрежеде сондай ұрпақ тәрбиелеуіміз керек. Тәрбиелік бұл шараны негізінде тәрбиелік маңызы өте зор. Сонымен қатар жаңағы Ахмет Байтұрсыновтың осындай ғұлама ғалымдардың әйелдері түрмеде отырғанда, сонда олар далаға шыққанда түрменің артынан оларға қазақ халқы кішкентай балалар келіп ақ тас лақтырған. Сонда олар ойлаған, біз мына жерде қиыншылық, басымыздан қандай қиыншылықтар өтіп жатыр, неге мынау балалар бізге тас лақтырады екен. Сонда сол тасты біреу аузына салып қараса, ол құрт екен. Яғни солар сол берген құрт арқылы олар өздерін мысалы сол жердегі әртүрлі аурулардан сақтанып, сонымен қатар құрт дегеніміз ол витамин С дейді ғой, витамин С, сонымен қатар жесе тамақ. Яғни біз сіздермен біргеміз деген мақсатта айтылған қадам деп айтуға болады. Сондықтан қазіргі уақытта осында қиыншылық туғанда біз сондай жақсылықты істей аламыз ба? Сондай істеуге тырысу керек. Кез келген адам мысалы өмірге келіп, қасындағы мұқтаж адамға сондай қайырымдылық іс жасаса, ол өмірге басқаша көзқараспен қарайды, сонымен қатар өмірден бір үлкен сауап алады деп ойлаймын. Сондықтан бүгінгі іс-шара өзіме сондай бір керемет әсер берді. Расында да тамаша, иә? Біз өткен тарихымызды білмей, болашаққа көз жүгірте алмаймыз ғой. Алғыс айту күнін біз әлеуметтік желілер арқылы, иә, алғыс айтамыз, туысқандарымызға алғыс айтамыз, аналарымызға алғыс айтамыз деп өздерінше бір ризашылықтарын білдіріп осындай құттықтаулар жіберіп жатыр. Бүгінгі күні қазақтардың өздері бір біріне, яғни бұл да болса, яғни мерекенің кең көлемде, кең масштабта етек алғанын көрсетеді. Және алғыс айту ол қарғыс алма алғыс ал дейді ғой. Осы алғыс алу арасында да адамдардан бұл үлкен сауап іс. Иә, жалпы тірі адамға, өз өмірінде тірі адамға рахмет айтып кету ол үлкен бір сауапты. Сонымен қатар жаңағы саяси бір тарихымызды алатын болсақ, тарихтан келетін болсақ, бір үлкен алғыс айтудың осындай мен маңызы зор екен бүгін ерекше түсіндім. Көздеріне жас алған этнос ұлттардың көздеріне қарап, ал негізінде рахмет айту ол отбасыдан басталу керек деп ойлаймын. Өйткені қазіргі уақытта ең бірінші бізді осы дүниеге алып келген Аллаға, одан кейін анамызға, одан кейін әкемізге, қасымыздағы бауырларымызға,
ұжымымызға, кез келген адамға, танитын адамға рахмет, сен барлығына рахмет, мерси деген шоколад бар ғой. Сол сөзімен айтатын болсақ, негізі рахмет деген сөз үлкен мағына жатыр. Яғни, мен сізді сыйлаймын, мен сізді құрметтеймін, сіз мен өмірімде барсыз деген мағынаны білдіреді. Сондықтан осы кішкентай рахмет сөзінен үлкен қазақ халқына алғыс айту деген үлкен ұғымға біз тәрбиелеуіміз керек. Дұрыс айтасыз, расында да бәрекелді. Енді бағдарламамыз аяқталуға жақын, сондықтан да ойды қорытындыласақ және халықты құттықтап кетуге де болады осы күнмен. Жалпы бірінші Наурыз, ол жалпы ұлттық, жалпы халықтық мереке, алғыс айту күні. Жаңағы бұл мерекеде біз біздің жаңағы ортақ тарихымыздың символы бұл мереке. Қазақстан халқының жалпы ұлттық жаңағы бірлігінің құрметі мен жаңағы ынтымағының күні деуге болады. Жалпы осы мүмкіндікті пайдалана отырып баршаңызды осы алғыс айту күнімен шын жүректен құттықтаймын. Отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық, жаңағы осы бейбітшілік, ынтымақтастық, жаңағы ынтымақтастық болсын елімізде. Құттықтаймын. Рахмет, бізде құттықтаймыз. Осымен хабарымыз аяқталды. Бүгінгі студия қонақтары болған Қостанайдағы қоғамдық келісім мекемесінің сарапшысы Айжан Бекманова және Ассамблея жанындағы Аналар кеңесі төрайымының орынбасары Ақжан Алтыбаева болатын. Мен сіздермен қоштасамын. Аман сау болыңыздар.